қаңтар айының ортасында нөсер жауын мен дүлей дауылдан оңтүстік Қазақстан облысындағы 4 бірдей ауыл округі зардап шекті. Табиғат апатынан келген шығын 1 миллиард 69 миллион теңге. Дер кезінде жасалған қимыл қарекетпен арнайы құрылған қордың арқасында үкімет қазынасына қиындық түскен жоқ. Бүгін аймаққа арнайы барған үкімет басшысының бірінші орынбасары, өңірлік даму министрі Бақытжан Сағынтаев қай кезде болмасын мемлекет қол ұшын беруге дайын екенін жеткізді. Қаңтардағы табиғат апатынан өңірде 2000-ға тарта тұрғын үй мен 53 әлеуметтік мәдени нысан зардап шекті. Бүгінде құлаған электр бағаналар тұрғызылды. Апаттан зардап шеккен 20-дан астам елді мекенге жарық үзіксіз берілуде. Дауыл ұшырып әкеткен баспаналардың шатыры түгелдей бүтінделді. Біз қамқоршысыз емес екенбіз. Бірнеше күннен кейін мынау әкімшілік органдарда материалдар жеткізілді. Сол әкімшілік органдар жіберген арнайы, мысалы, таудың тасындай 4 жігіт келіп тарсылдатып 2-3 күннің ішінде үйіміздің шатырын жауып берді. Бүгінгі таңда табиғат апатынан зардап шеккен жеке тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандарды қалпына келтіру жұмыстары толығымен аяқталды. Құрылысқа 14 аудан мен қаладан 20 мердігер компания және 1000-нан астам адам жұмылдырылды. Құжат жоқ, 406 неге 36 отбасына да мынау құрылған қордың есебінен толықтай көмек көрсетіліп, олардың зардап шеккен үйлерінің бәрі жөнделіп берілді. Өңірде арнайы құрылған қор үй-жайының құжаты жоқ апаттан зардап шеккен 450-дей отбасының шаңырағын бүтіндеуге сеп болды. Қорға 150 миллион теңгеден астам қаржы құйылды. Жетпейтінін үкімет бермек. 836 миллион теңге қаржы көлемінде облыстың тарапынан үкіметке ұсыныс түсіп жатыр. Енді сол бойынша үкіметтің қаулысы дайындалып жатыр. Осыған байланысты облыстан қажетті құжаттар әзірленіп құзырлы орындарға жолданған. Үкімет қаулысы қабылданса, дауылдан зардап шеккендердің тұрмысы жақсарып қалары анық. Оңтүстік Қазақстаннан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.